Мария шашу. Ага. Осы аа, сиз биринчи урутта содоңуз нас, э? Биссим эле. Бул кыса 6 айлык. Аа, казак. 6 айлыктарда со алып кашу деп мен со кызымды алып кашты. Атын казакшалап койгон. Казак жигиттер башкарат экен. Жазда осындай үшәй келемиз, үшәй бие байлайбыз. Мына караңдар, эч кандай адамның да кажети жок. Мектепте казакша окуйсың ба? Ие, русский. Тамыз айдын 15-20 числосунан от жагып бастайбыз. Yetsiz tamak batmayı dediğinizdir. Yaksı bozdu. Tuvalet geçecek. Gelgenlerinizde rahmet. Koşağaş bizden öte erekşe yerimiz. Malımız var, bala şağalarımız var. Yerimiz jaksı. Avar ayı bəri tamaşa. Жазда осындай үш ай келеміз, үш ай бие байлаймыз, қайтадан күздігіні өз үйімізге барамыз. Бір қызым ғалым болып істейді, бір қызым администрацияда юрист болып істейді, ұлым ұмыдыда істеген, ғайыда. Қазір пенсияда үйді. Айтпақшы, тағы да бір факт, қосағаш шақта, бұл өңір жалпы солтүстік болып есептеледі, негізі. Содан кейін көп деген жеңілдіктері бар. Мысалы, зейнетке де басқа жұрттар, мысалы, 65 жасында шықса, мына жақта қаншада шығады? 50-де, 50 жасында зейнетке шығады, дәл осы жақтың тұрғындары, иә? Қарақтарым, қалайсыздар? Мен Ресейдің Қосағаш ауылындамын. Бұл жерде ондаған мың қазақ тұрады. Бүгін біз олардың өмірімен танысамыз. Алдымен бұл жерге қалай жеткенімізді айтайын. Астанадан такси жалдадық, бір күн, бір түн жүріп, ақыры қазақ ауылына келдік. Жолда әрине суретке түстік, тамақ іштік. Сәлеметсіз бе? Қалыңыз қалай? Бұл сіздің көлігіңіз бе? Иә. А, көлігіңіз күшті екен. Бірден айтайын, бұл жерде көлікті көбіне әйел адамдар жүргізеді. Қайда бара жатырмыз? Қазір десе, менің жиенім күйеуге шыққан. Амин. Әкесі Алтайда, шешесі қазақ, интернациональная семья дейміз. Содан енді баладардың төсегі орнын бір қабатына апарайық дейді. Екеуі де жұмыс істейді Курмалтайскийде. Сондықтан сіздерді біз Қосағаш ауылының қазақтарының бір дәстүрінің төсегі орнын қалай апарады екенін соны көргізейін деп алып келіп отырмын. Ой, керемет. Бір таблетка ішінің барлығы кілемдерге жасауға толы. Мына жақта міне қазақ үйі тігіліп тұр. Әне ана жақта тағы да бір қазақ үй. Алдымен құдағилар төс қағысып құшақтасып амандасты. Кейін қыз алған алтайлықтар шашу шашты, сөйтіп дастархан басына отырдық. Дастарханда бос орын жоқ, қараңыздар. Қандай мол. Тура біздегі сияқты. Мұнда әркімді өз деңгейіне сай сыйлайды. Мәселен, бас құдаларға шайды құдағидың өзі құяды. Ал қалғандарына келіндер. Келіндер өз міндетін атқарып жатыр, шай құйып жатыр. Тура үлгермей жатыр. Мына шайға май араластырып бересіздер, құдаларға деп. Әдейі сол құда болған кезде ғана осы шайға май араластырып береді. Оның мінекейіңіздер. Міне, мен бүйтіп ұрттайым. Ага. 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 Сіз бірінші ұрттап, содан ұсынасыз, е? Біссім әлі. А мұның сыры неде? Не үшін бұлай? Дәм араласу. Міне енді мен де сіздермен дәм араластым, құдамын деген сөзі енді. Негізі мен бұлай әйел адамдардың арасында бірінші рет отырмын. Құтты болсын. Ыңғайсыз болса да қарнымды тойтырдым. Қазыны жедім, қымызды іштім. Мына апайлардың бәріне рахмет. Бұл жақта жасауға ерекше мән береді. Ас үй жиһазы, төсек, көрпе, жастық, кілем, ыдыс-аяқ, киім-кешек, сандық, алтын, күміс бәрін береді. Бірнеше жігіт жасауды осылай түсіреді. Қалың мал бұл жақта да бар екен, бірақ біздегі сияқты ақшалай бермейді. Сиырмен үйіне айдап алып барады. Енді бір 3-4 сиыр дейді, енді орташа есеппен.
Қалай? Шығарылым қызық болып жатыр ма? Пікір жазыңыздар. Сосын арнаға тіркеліңіздер. Әр оқырман үлкен мотивация бізге. Қосағаштың қазақтары ауқатты тұрады. Мал ұстайды, бие байлайды, кәсіппен де айналысады. Отан деген жандармай құю бекеті. Атын қазақшалап қойған, қазақ жігіттері басқарады екен. Үйлерін көрдіңіздер ме? Шатыры жаңа, қабырғасы қапталған. Тіпті ауыл әкіміне дейін қазақтан сайланыпты. Тамыздың аяғынан бастап от жағасыздар. Иә. Қазір ел шөпке шығып жатыр, қысқа дайындық жасап жатыр. Қысқа дайындық ең бірінші шөбімізді дайындаймыз. Халық жалпы бәрі шығады, бала-шаға бәрі шөпке шығады. Шөпті шауып айтып өткенше суық кеп қалады. 15 тамыз айдың 15-20 числосынан от жағып бастаймыз. Әжеміз нағыз үлгі алатын тұлға, еңбек адамы да, жалқаулыққа жол бермейді міне. Құртым пісіріп жатыр, қымыз десе қымызы, қаймақ десе қаймағы. Нанды да өзіңіз жабасыз ба? Нанды сатып аламыз енді. Егер сіздің үйіңізде той, қуаныш болса, онда бізге хабарласыңыздар. Біз сіздерге барлық шараны ұйымдастырып береміз. Өте жоғары деңгейде асаба, әнші, биші, күйші барлығы бар. Және бейнеге де түсіреміз. Келісіп жатсақ, менің өзім сіздің үйіңізге барып, қуанышыңызға ортақтасып, керемет бейне материал әзірлеп берем. Төмендегі нөмірге хабарласыңыздар. Осы арқылы сіздер Жалғыз Жолаушы YouTube арнасына қолдау көрсетесіздер. Айтпақшы, арнаға тіркеліп, лайк басып, төменде пікір жазуды ұмытпаңыздар. Мен сіздерді жақсы көремін. Қосағаштың қазақтары, қазақ елі көбі, күзігіні жақсы семіз қойды сояды, қарынға саптайды. Қарын алып алады. Қарынын, қойдың қарынын жақсылап отырып тазалайды. Қарын, кәдімгі қарын қойдың. Соны жақсылап отырып жуып, бәрін салады да, бір қойдың өзінің еті өз қарнына сияды. Соны тігіп тастайды. Сосын? Содан оны алатып қатырып тастайды. Қатырады да, жазғытұрым, анау бүгін сойған қойдың еті құсап біз сондай көп кісілер, бәрі қазақ, сондай сақтап алғанбыз біз сондай. Мына бөшке не ғып жатыр мұнда деп. Сөйтсе, бұл бөшкеге сүт немесе қымыз құят. Ал суда жатқан себебі мына ағаштар бар ғой. Суға жатқан кезде ісет және арасындағы мына тесіктердің бәрі бітеледі. Содан кейін суда сүт те ақпайды. Біз айтамыз ғой, жастар жалқау деп. Жоқ, жастар ақылды, өзіне комфорттың қажет екенін біледі және сол үшін барлық жағдайды жасайды. Міне қараңыздар, ешқандай адамның да қажеті жоқ. Өзімен өзі мотор арқылы пісіп жатады. Қанша уақыт болса пісесіздер? 6 рет пісесіздер, иә? Жақсы, керемет. Ой, рахмет. Үйден құрт шықпайды дейді. Е, құрт үйден құрт шықпайды деген қазақтың бір несі бар ғой. Иә, иә. Қосағаш Алтай Республикасына қарайды. Халықтың басым бөлігі Алтай жұрты. Дегенмен мал мүлік пен дүниеге қызықпайды. Түбі өлеміз, жиғаныңды ар жаққа кетпейсің дейді. Сол себепті де қазаққа қарағанда сәл жұпыны тұрады. Менің естуім бойынша Алтай халқы көбінесе отқа, және желге, күнге сол жақтан қуат алып, соған тәңір ретінде қарайды, иә? Сол жақты әр нәрсе құдайға пішеді деп айтады, иә? Епістің құдайыс теңірі, ар біткен су, таш, үзен емей, біз құдайға от қойып бітмүргіп жатыс, құрсағыз салтыңыз, біздің құдайыс үзе айландыра теңірі, тайға қыр малашыз. Бұл кісі алтайлық, қазақ. Сыртқы келбетіне қарасаң, ешқандай бір өзгешелік байқамайсыз. Бір халық сияқтымыз. Жаңа айтып жатыр, тілін айтып жатыр. Барлығы мен сіздің айтқан сөзіңіздің барлығын түсініп тұрдым. Өте түсінікті болды. Қараңыздаршы, керемет, иә? Алтай мен қазақ тату-тәтті өмір сүріп жатыр мына жақта. Алтайлықтарды сол алып қашу деп мен сол қызымды алып қашты. Қыс ішінде. Оларда бар әлімге дейін. Бірақ бізде қазір ондай жоқ. Алып қашқан деген жоқ болып кетті. Қазір қолдан алады, қолдан береді. Қыз ұзату тойын жасайды, сырға салу тойын жасайды. Бел берсін, кетпес қырыс берсін, оң жағына қарасаң, алтына діңгек орнасын, сол жағына қарасаң, күмістен болсын,
Tağan altından bolsun jağan, yüne gelgen meymanın her kaşanda arasın esbesin tövüp versin. Әумин. Дария ханым, бағанадан бері бізбен бірге жүрді, ауылды, ел жерді таныстырды. Енді міне үйге келсек, үйде ет ас қойды. Бәріне қалай үлгере жүрсіз? Қазақтың сыйлығына ғана жамбасты. Құда қазақтың сыйлығына жамбас асып, үлгеріп, бәрі жерге жүгіріп, үлгеріп жатырмын ғой енді. Қонақсыңдар ғой, алыстан келген туыс бауырларсыңдар ғой. Иә. Керемет, мына жақта қазақша ән қосылып тұр, балалар волейбол ойнап жатыр, мына жақта велосипедпен жарысып жатыр. Қаймағы бұзылмаған нағыз ауыл атмосфера енді. Өте керемет. Сіздер үшін маңызды деп ойлаймын тіл мәселесі. Бұрында Қосағашта қазақ мектептері болған. Қазір олар жабылды. Сабақ орыс тілінде жүреді. Қазақша сабақ беріледі бұл жерде. Қазақша беріледі, иә. Пән ретінде емес, енді жай ғана факультатив ретінде 3 сағаттан ғана беріледі. Бірақ енді қазір енді қазақша сөйлейді балаларымыз әлі де. Сөйлейді. Қазақша жүргізіледі сабақтар. Салт-дәстүрдің бәрі сақталған, діннің бәрі сақталған, жақсы. Нешінші сынып оқисың? 7-ге көштім. 7-ге көштің бе? Иә. Өскенде кім боласың? Военный боласың. Военный боласың ба? Иә. Қалай? Қосағаш ұнай ма саған? Иә. Несімен ұнайды? Природасымен. Табиғатымен, иә, керемет, иә. Сен мектепте қазақша оқисың ба? Иә, русский, соны русский. Әкешің немен айналысады? Папам военный, мамам нәрсе учитель. Мұсылмандардың сираты. Бізге қарағанда өзгеше екен. Ағаш шуықтармен тұрғызған. Әне-әне көрсеңіздер, киіз үй тәріздес зираттар бар. Бұл Қосағаш ауылының мешіті. Осы жердің тұрғындары салып жатыр екен, жас жігіттер. Қасында медресесі де бар. Негізі бұл ауылда 4 мешіт бар екен. Жамағат өте көп дейді. Дәстүрлі дінімізді берік ұстанады. Саяхатымыздың соңғы күнінде Қосағаш ауылының базарына бардық. Қыстық киімдер қазірден сатылып жатыр. Шынымды айтсам, шетелдегі қазақтар осылай дәулетті тұрады деп ойламаппын. Көбінесе Жапон мен немістің көлігін тұтынады. Әрине, оларды асырап отырған осы мал, осы кәсіп. Біздің аяғымызды жерге түсірмей күтіп алды, шығарып салды. Қандастарымызға басымызды иіп алғыс айтамыз. Бұл ауылдың халқы маған өте ұнады, қонақжай. Кәдімгі өзің Қазақстанда жүрген сияқтысың, барлығы қазақша сөйлейді. Және өте еңбекқор халық екен. Бас-басында бір-бір көліктен бір-бір кәсібі бар. Және жергілікті Алтай жұртына қазақтар мотивация береді екен. Олар да бізден қалыспай, еңбектеніп, тырысып жатыр. Сіздермен болған жалғыз жолаушы, менің жарым Жаңабике және мен Санат жақсы адамдардың санатында болдым.